Ülkenge kürmet, ızgılıktı'n belgisi. Oblıs akımı Nurlıbek Nalibayev sanalı ğımırın öngördün ösip örkendeu men damuın arnağın el ağaları Şahizat Törebayev ben Koja Ahmet Baymahanovtı meritoymen kutluktadı. Қасиетімен құты қатар қонып, бірлігі жарасқан сыр өңірінде адал тер төгіп, халықтың құрметіне бөленген жандарымыз жетерлік. Парасат биігінен көріне білетін ардақты азаматтарымыздың арқасында қазақылықтың қаймағы бұзылмаған сыр өңірі қашанда бірліктің тату тәтті тірліктің үлгісін көрсетіп келеді. Ел мүддесін бәрінен биік қоятын алдыңғы буын ағаларымыздың орны әрқашан ерекше. Біз Ülkenge kürmet, kişiden izet degen atalı sözde ırpağının boyuna sınırıp ösken kalıqtız. Aldıngı buğun el ağalarının jürüp ötken jolları, kalıqsız etken eğmetleri bizlerge kaşanda ülge. Қоғам қайраткері құрмет орденінің иегері Шахизат Төребаев мерейлі 75 жасқа толды. Облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуына сүбелі үлес қосқан азамат, әсіресе қоршаған ортаны қорғау саласына экологияны жақсарту жолында аянбай еңбек етті. Мемлекеттік қызметте сатылап өсіп, түрлі жауапты қызметтерді абыроймен атқарды. Біздің заманымызда қиын кез болды. Шүкір дейміз, қазір еліміз, халқымыз еңсесін көтеріп жақсы болып қалды. Жас 70-ке келгенде ойланып, алды артымызға қарап отқанда осы ел, халық жақсы болып отса, ел, халық бір жақсы сөз айтып отса, бәріміз де қуанып отырамыз. Тақымызды қысып ырза болып отырамыз. Ал мемлекет және қоғам қайраткері құрмет орденінің иегері Қожа Ахмет Баймаханов 70-тің желкенін керді. Аймақтың құрылыс саласында өзіндік қолтаңбасы бар Қожа Ахмет Мәдібайұлы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы қиын қыстау кезеңде ел тізгінін қолға алып, өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы жолында аянбай еңбек етті. Қызылорда қаласының әкімі болған жылдары облыс орталығында тағзым алаңы Қорқыт Ата кітабының 1300 жылдығына арналған мемориал, Қорқыт Ата әуежайы, Евразия мәдени спорт кешені, аквапарк секілді жаңа нысандар бой көтеріп, Сарқырама каналы қайта қалпына келтірілді. Қазір ол басқаратын Асар Холдинг ЛТД компаниясы тұрғын үй кешендері мен халыққа қызмет көрсету орталықтарын салып, аймақ экономикасына үлес қосуда. Адам із қалдыру керек. Бәріміз де қонақ қыс қойды. 70 бас, 90 мәді. Оптан ертең мысалы ұрпағымызды ойлауымыз керек. Ой, кім боласың? Пәрешенің боласың? О, соғысының боласың ба? Дегендей болу керек қой енді. Көп рахмет, аман болыңыздар. Абырой, абырой, тағы да абырой. Қос тұлғаның өмір жолы тағылым алар өнегелі мектеп десе де болғандай. Жиында сөз алған Жалағаш аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Садық Әлиев, мемлекет және қоғам қайраткерлері Бақберген Досманбетов, Бақыт Нұртазаев, Батырбек Маншарипов мерейтой иелерін құттықтап ізгі тілектерін айтты. Дәулет Сағит, Гүлай Ашекова, Родион Лебедев, Талғат Әлменов, Түрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.